Қалайсыздар, жақсысыздар ма? Жақсы. Айтыс болады деп алдын ала ескертпейсіз бе? Аяқ астынан звондап, домашниймен шығып қалыппын, ренжімейсіздер ме? Сен де қызық екенсің. Не, келісіп алатын нәрсе болып тұр. Не болды? Бірінші орынға не берейін деп жатсыз? Бірінші орынға үлкен плазменный телевизор. Жарайды, кеттім мен ада. Ой, не болды? Білесіз ғой, мен тек қана машинаға айтысатынымды. Айтпайсыз ба алдын ала машина или телевизор деп? Мен айтыспаймын. Балғынбек, телевизорың құтты болсын. Рахмет. Ей, тұра тұр. Ей, Айнұр. Әйгілі Тиматидің өзі тігіп отқан автокөлік Лада седан баклажан. Ал, баста. Бастайын деп жатыр. Кел. Жүрсін аға, машина кілтін бере бересіз ба, оталдырып қоя берейін. Өздеріңіз ойлаңыздар, үйде жатып, домашниймен келіп, бір шумақ айтып, бірінші орын алып кетеді деп кім ойлаған мен? Ой, ақырына дейін айтыспайсыңдар ма? Ой, айт.